Қаладағы карантиндік режим 25 қаңтарға дейін ұзартылды. Соңғы қаулыға өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп, мектеп оқушыларының өмірінде аздаған өзгерістер орын алуда. Енді білім ошағына 9-ші, 10-ші, 11-ші, 12-ші сынып оқушылары да баратын болады. Ол үшін қаладағы мектептердің барлығы санитарлық талаптарды толықтай сақтауға міндетті. Ал шаһардағы мектептердің барлығы кешегі сайлаудан кейін толық залалсыздандырылды. Кеше ғана 10-ші қаңтар Республика бойынша сайлау өтті. Бізде 136 участок ретінде сайлау учаскесі ретінде сайлау өткіздік. Сайлау сағат 8-де өз мәресіне жетіп, жауып, барлық бюллетен қағаздарын санап, хаттамаларды түзіп, оны белгіленген орынға өткіздік. Сайлау біте салысымен мектепте міндетті түрде залалсыздандыру, санитарлық дезинфекциялық жұмыстар жүргізілді. Барлық жерлер жуылып, шайылып, жаңағы бақылаушылар отырған жер, сайлау комиссиясы отырған жерлер бар. Оқшаулау бөлмесі, медициналық бөлмелер, жалпы қамтыл сайлау жұмысымен қамтылған бөлмелер, фойелер, дәліздер барлығы арнайы залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп, тазартылды. Осылай 3-ші 90-ның сабағына 11-ші қаңтарда жақсы дайындық жүргізілді. Ал қаланың бас санитары бірқатар шектеулерді тізіп шықты. Тойханалар жұмысына рұқсат берілмеді. Есесіне автовокзалдар қалыпты жұмыс кестесіне көшетін болды. Қала, облыс аралық тасымал реттеліп, 15 адамнан артық жолаушы артпауға ескерту жасады. Біздің тағы бір қосып айтар жеріміз бұл жерде біздің сауда ойын-сауық орталықтарындағы мынау демалыс күні деген болатындығын қазір енді біздер демалысты сол жексенбі және мереке күндері жұмыстары тоқтатылсын деген осы қаулыға қосылды. Кинотеатрлардың ашылғанын білесіздер, ол жерде сыйымдылық 30%-дан аспау керек и шахматтық ретпен отыруын қалыпты түрде қадағалау керек сол кәсіпкер иесі. И соны өзі осы жерге қостық біздер осы қаулыға. Шымкент қаласында одан бөлек мобильдік мониторинг топтар бар. Жеке және заңды тұлғалардың объектілерін, қоғамдық көліктерін және қала көшелеріндегі маска, дезинфекциялық режимді, әлеуметтік қашықтықты және басқа да эпидемиологиялық қарсы іс-шараларын сақтау бойынша шектеу карантиндік шаралардың орындалуын бақылауға рейдтік тексерулер жалғастырылды. Айта өтейік, вирус жұқтырудың алдын алу мақсатында өткен тәулікте 502 анализ жүргізіліпті. Оның 20-сы оң нәтиже көрсеткен. Шаһардың бас санитары талаптарды сақтамаса қаланың қауіпті аумаққа өтіп кетуі мүмкін екенін қатаң ескертті. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.